14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Алматының жоғарғы жағында орналасқан орбита мөлтек ауданы 4 бөлікке бөлінген. Бірінші, екінші, үшінші және төртінші орбиталарға ортақ құлшылық үйі кеңес үкіметі дәуірінде болмаған. 2000-ші жылдарда ғана орбита 3 шағын ауданында Алланың жердегі үйі тұрғызылып, жергілікті тұрғындарға ыңғайлы жағдай туындады. 15 жылдан бері үздіксіз жұмыс істеп тұрған мінәжат орны талай уағыз насихатқа, мыңдаған құлшылық пен қайырымдылық шараларына мұрындық болды. Орбита мешітінде 15 адам қызмет атқарады. Оның 8-і Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының бұйрығымен қызмет атқарып, 7-і ішкі бұйрықпен күзетші, тазалық сақтаушы деген сияқты қызметтерін атқарады. Енді жұмыс өте ауыз бірлікпен, ынтымақпен, сыйластықпен қызмет атқарып, осыншама үлкен мешітті сондай жамағатты да үйітіп ұстап отыруға үлкен еліміздің әйтеуір бостандық осы маңайындағы, осы орбита маңайындағы жамағаттың ауыз бірлігін, ынтымағын арттыру мақсатында дініміздің өркендеуіне әрқайсысы өзінің үлкен үлесін қосып жатыр. Мешіт мекені. Орбита 3 мешіті Алматы қаласының Бостандық ауданына қарасты Мұстафин және Біржан көшелерінің қиылысында орналасқан. Үшінші орбита жақ бетінде орналасқандықтан мешіт орбита 3 деген атпен тіркелген. Мешіттің төңірегінде ірі сауда орындары, орбита базары, Байқоңыр кинотеатры бар. Мұстафин көшесінің бойындағы жаяу жол дәл осы мешіт ауласының үстімен өтеді. Көпшілікке өте ыңғайлы, қолайлы. Мына жағынан үлкен Әл-Фараби даңғылынан келіп, не болмаса басқа жағынан келсе де барлық мүмкіншіліктер қарайластырылған. Мәшинені қою тұрағы, мешітке намаз оқу барлық мүмкіншіліктер қарайластырылған. Сондықтан да осы Алматы төріндегі осы орбита 3 мешітіне келіп, намаз оқуға келіп, мешітке келулеріңізге барлық қолайлы жағдайлар ұйымдастырылған. Сондықтан да осы Алла Тағала осы мешітке келіп сіздерге ғибадат құлшылық жасауға Алла Тағала нәсіп қылсын иншалла. Мешіт имамы. Орбита 3 мешітінің бас имамы Әсет Қадырахынұлы есімді азамат. Белгілі діни оқу орындарында шариғи ілімдермен сусындаған Әсет бауырымыз еліміздің бірнеше ірі мешітінде имамдық етті. Бұдан бұрын Алматы өңірінің өкіл имамы болған ол, қаладағы Бостандық ауданына бас имам етіп тағайындалды. Бас имамымыз Аташ Әсет Дірбекұлы басшылығымен өшеде демеушілер, жамағаттарын демеушілермен үлкен бірқатар жұмыстар өткізіліп жатты. Сонан кейін мынау Алматы қаласы орталық мешітінің бас имамының тапсырмасы бойынша бізде жаңағы 4 мешіт бар осы Бостандық ауданына қарайтын. Бәйке, Нұрма Берек, Бақыткелді мешіттері осылардың жаңағы тазалығы жайында басқа тырыс-тіршілігі жайында біз аралап, жаңағы қарап, қолымыздан келген жаңағы көмегіміз көрсетіп неғып жатамыз. Ашекеңде мына біздің мешітімізге қосып отқан үлесі өте көп, зор. Бүткіл мешітіміздің бәрін қазір жақсы ремонт жасап берді. Дәретханамызды, үстінде астындағы оқитын класстарымызды бәрін өте жақсы, енді шамасы келгенше, өзінің деңгейінде шамасы келгенше жақсы ремонттар жасап, осы мешітіміздің үлкеюіне, әдемі болуына бәріне үлесін қосып отыр. Оның қасында енді ата кетсек болады, енді жалғыз өзі Ашекең өзі бір адам өзі емес қой. Қасындағы наиб имамдар да өз үлестерін қосып отыр. Осы жерде істеп кеткен имамдардың бәрін еңбегі бар, артында шәкірт тәрбиелеп отыр. Дәл атап айтатын болсақ, қазір мысалы Әсет осы
имам бауырмыз, ол да осы жастармен жұмысқа көп мән аударады. Және де мысалы, наиб имам болып жатқан Әбжәміл имам ұстазымыз, ол өмір бойы медреседе жұмыс істеген кісі, және де оның негізгі жұмысы сол жастармен, шәкірттермен жұмыс істеу болып табылады. Тек қана жаңа уағыз насихат емес, осы жерде араб тілін жетік білу, сира басқа да осындай жұмыстардың жақсы жолға қойылған, тек қана өтіп қоймай, жақсы жолға қойылған біз жамағаттың арасындағы әңгімелерін өзінен біліп жатамыз. Мешіт тарихы. Мешіт 2002 жылдың 6 тамызында ресми ашылды. Әуел баста мешіттің батыс жақ бөлігіндегі қазіргі жұма намазы оқылып жүрген үлкен залының құрылысы аяқталды. Бұл зал әрі намаз оқу, әрі діни дәрістер жүргізу үшін қолданылды. Кейіннен алдыңғы жағынан мешіттің екінші бөлігі қосылып, қазіргі қалпына келтірілді. Құдайға шүкір, мешімізге сондай өзіміз ризамыз. Қыста жылы, жазда көріп отырсыздар, салқын сөнгенін жарық, енді барлық жағдай жасалған. Сол сөптен мешіт тұрарлық өте көп айтуға болады. Алла тағаламан бір рахмет айтамыз, осындай мешіт, осындай не болған. Бүйірді бұрын болмаған, біз осы сайын менен Сұлтан Махмұт тұрағының алдында, апшетеде, 9-шы апшетелерді соларда арабтар тұратын. Сол посольство соған вестибюль беріп, кішкентай әлгі алаңда, этаждың басында алаңда. Сүйірді оқитымыз мешітті. Сүйірген орталық мешітке бар болмыз. Құдайға шүкір, қазір өзіміздің сол халилерді шығып атыр. Қазір сол себептен Алла тағалаға оң бір рахмет айтамыз. Мешіт сәулеті. Мешіттің жалпы көлемі 1230 шаршы метр. Екі қабаттан тұратын құлшылық үйінде бір мезетте 2500 адам намаз оқи алады. Әйелдерге арналған жеке намаз бөлмесі де бар. Мешіт бір мұнаралы, екі күмбезді сәулетпен тұрғызылған. Астыңғы жер төлесінде дәріс бөлмелері орналасқан. Мешіт ауласының өзінде 500 кісі сап құрып құлшылық етеді. Мына өзіміз отырған мына кабинеттер ішкі, сыртқы күрделі жөндеуден өтті. Түгел барлығы наурызаның алдында. Ерлер дәретханасы, әйелдер дәретханасы күрделі жөндеуден өткіздік. Мына кластарымыз сөйлеген үстіндегі намаз оқитын жұма намазында өткізілетін жаңағы залдардың барлығы жаңа күрделі жөндеуден өткіздік. Мешіт жамағаты. Жамағат намазының дәрежесі жеке оқылған намазға қарағанда 27 есе жоғары деп айтылады хадистерде. Яғни намазды сап құрып жамағатпен оқудың сауабы мол. Ал оны Алла үйіне келіп оқыса, құлшылықтың сауабы еселене түседі. Арбита 3 мешітінде де 5 уақыт намаз жамағатпен оқылады. Күнделікті намаздардың өзіне 100-ге тарта кісі жиналады. Памдат намазы мен құпта намазында көп жамағат жиналады. Халық екі этаждың бойымен түгел подвалы бар, барлығында толық сыйып, сыртында да оқиды. Жұма намазда уағыз айтылады. Жұма намаздың парасатта жақсы өтуіне біз өзіміз куә етеміз. Жамағаттары барлығы да уақытында келіп, уақытында намазын оқиды. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Біз осы мешіт жамағаты ретінде шет қалмаймыз, осы имамдардың жұмысына қолымыздан келгенше көмегіміз көрсетіп тұрамыз. Жамағаттың арасындағы сын болса, соны жұмсақ түрде жеткізіп, халыққа осы Алланың дінін пайғамбарымыз ислам жеткізгендей қылып дұрыс жетуіне өзіміздің қолдан келген көмегімізді көрсетіп тұрамыз. Яғни ол қалай болады? Енді имамдар мешіт үлкен болғандықтан бұл жерде тек қана осы жердің имамдары, наибтары, басқа да ұстаздар ғана жүрмейді. Кейде Нұр-Мүбарак университетінің шәкірттері тәжірибеден сынақ тәжірибеден өтеді. Және де мынау Абу Ханифа және басқа да медресенің балалары, шәкірттері осы жерден келіп сынақ тәжірибеден өтіп кетеді. Уағыз насихат. Арбита 3 мешітінің қызметкерлері
халыққа қызмет негізгі міндет ұранын ұстанады. Сұрап келсе жол көрсетіп жіберу, оқимын деп келсе иман дәрістерін беру сынды ізгі істер мұнда үйреншікті қызмет түрлеріне айналған. Мешітіміз аудандық мешіт болғандықтан біздің ауданымызға қарасты 4 мешіт бар. Сол 4 мешіттердің барлығында уағыз насихат жұмыстарын үйлестіру, оларды ұйымдастыру, жүргізу сияқты істермен де біз шұғылданамыз. Және біз тек қана осы мешіттерде ғана емес, одан басқа мынау жағы арнайы шақырылған жағы мектеп колледждерде және институттарда сонымен қоса жаңа түзеу мекемелеріне барып жаңа сол келісім шарт бойынша солардың жаңа уағыз насихаттарын жүргізіп сол елді Алланың хақ дініне шақыруға қолымыздан келгенше қызмет жасап жүрміз. Мешіттегі дәрістер. Енді бұл Арбита мешіті жалпы негізі біраз уақыттан келе жатқан осы мешіттердің ішіндегі Алматы қаласы бойынша ең үлкен мешіттер болып саналады. Енді осы мешітте жалпы үлкен кісілер, жас балалар және де ортаңғы жас кісілерге баршасына сабақтар өтіліп жатады. Аллаға шүкір мынау бас мүфтиіміз Ержан Қажы Малғажының тапсырмасы менен осындай жастарды және де мектеп жастағы балаларға сабақ беріп жатырмыз. Жазғы лагерь болып жатыр. Арбита 3 мешіті Бостандық ауданының бас мешіті болғандықтан тек өзінде өтетін дәрістерге ғана емес, ауданға қарасты өзге де 3 мешіттің дәрісханаларында өтіп жатқан иман сабақтарына тікелей жауапты. Ал бас мешіттің өзіне келер болсақ, мұнда ес білген баладан еңкейген қарияға дейін кез келген жастағы адам келіп шәкірт атаны алады. Алхамдулиллахи раббил аламин. Аллахумманнир рахим. Мәлики йаумиддин. Ияка нәбуду ва ияка нәстаин. Икрина сирата мустақим. Сирата ладзима анъамта алейхим. Уйл мәгдуби алейхим ва лад-даллин. Шам намазы мен құптаң намазының аралығында сабақ өтеді үлкен жастағы кісі жамағаттарға. Немесе асыр намазы мен ақшам намазының аралығында сабақтар өтіп жатады. Енді уағыздар өтіп жатады жалпы. Және де қосымша сабақтар болып жатады әйел кісілерге де, ақида мәселесінде, фиқ мәселесінде, және де мына Құран-ы Кәрім, тәжвид, Муалим Сани сияқты кітаптар үйреніп жатады. Енді әзір Аллаға шүкір жастар көп келе жатыр. Сол жастардың ішіндегі көбісі осы Құран-ы Кәрімді үйреніп жатыр. Және де оны бұрынғыдан үйреніп келе жатқандардың өзі бір параны жаттап қойғандар. Жамағаттың өзі, жас балалардың өзі бір пара, екі пара жаттаған балалар бар. Құдайға шүкір, міне еліміздегі өстіп мешіттеріміздің көркейіп, мешіттеріміздің көбейіп, жалпы халқымыздың осы діннен сусындап, құлшылық ғибадаттарының барлығы өз уақытында орындалып, еш уайымсыз, еш қайғысыз намаздарымыз өзінің уақытында оқылып, азандарымыздың өзінің уақыттарында шақырылып, өстіп мешіттеріміздің көркейіп, көбеюінің барлығы еліміздің амандығы, халқымыздың тыныштығының арқасы. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев, елбасымыздың сарабдал саясатының барлығы арқасы. Сондықтан Алла Тағала елбасымызға амандық берсін, ел жұртымызға тыныштық берсін иншалла. Мешіт мұсылман үмметі үшін маңызы зор орын. Ислам діні қанатын жайған сайын елімізде сәулеті бірінен бірі асқан мешіттер бой көтеріп жатыр. Алайда мешіттің қызметі оның әсемдігімен бағаланбайды. Рухани амалдарымен, салихалы мамандарымен құнды. Еліміздегі діннің кеңетек жаюына Арбита 3 мешітінің тегізген пайдасы орасан. Жақсылықтың жаршысы, ізгіліктің бастаушысы болған осындай құлшылық үйлері көп болсын.